Hayırlı күн, құрметті тыңдаушылар. Бүгін сіздерге сабақ өтетін Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығы Көксу аудандық филиалының меңгерушісі Олжас Кенжебекұлы Қойшыбеков. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы танысу. Грамматикалық тақырыбымыз есептік сан есім. Сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Сәлем, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Қалайсың? Қалайсыз? Менің, сенің, сіздің, оның, қалай, кім, жақсы, ешқандай, танымаймын, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Таныс болайық. Қалың қалай? Қалыңыз қалай? Өзіңше? Өзіңіздеше? Қандай жаңалық бар? Не жаңалық? Бірінші тапсырма. Қажетті әріптерді қойыңыз. Тексеріңіз. Сәлем, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Қандай жаңалық бар? Қалайсың? Қалайсыз? Қалың қалай? Қалыңыз қалай? 9, 2, 3, 4, 1, 6, 8, 7, 10, 5. Екінші тапсырма. Сөздерді ажыратыңыз.
Tekseriniz. Salim. Salimetsiz-bi? Salimetsin-bi? Qalaysın? Qalaysız? Qalın qalay? Qanday жаңалық бар? Qalыңыз qalay? Оқыңыз. Сәлеметсіз-бе, Ермек Қайратұлы? Сәлеметсің-бе, Сәкен? Қалың қалай? Жақсы. Қалыңыз қалай? Жақсы. Сенің жұмысың қалай? Жақсы. Қандай жаңалық бар? Жаңалық жоқ. Ал менде жаңалық көп. Сәлем, Кәрім. Сәлем, Әсел. Қалайсың? Жақсы. Өзіңше? Менде бәрі жақсы. Әсел, анау кім? Ол бірінші курс студенті. Оның аты Самал. Сәлеметсіз-бе, Жауһар Қасымқызы? Сәлеметсің-бе, Үміт Нұрланқызы? Қалыңыз қалай? Жақсы. Ал сіздің жағдайыңыз қалай? Жақсы. Жұмысыңыз қалай? Жақсы. Сіздің жұмысыңыз қалай? Жақсы. Бүгінгі біздің сабағымыздың грамматикалық тақырыбы есептік сан есім. Есептік сан есімдер заттың санын, мөлшерін білдіреді. Қанша, неше сұрақтарына жауап береді. Жай және күрделі болып бөлінеді. Жай түрі. Менде 10 кітап бар. Күрделі түрі. Кеңседе 22 маман жұмыс істейді. Төртінші тапсырма. Тиісті сөзді жазыңыз. Тексеріңіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5-ші тапсырма. Жазыңыз.
Тексеріңіз. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Жаттығыңыз. Сандарды айтыңыз. 2, 3, 86, 14, 3, 5, 7, 99. Үй тапсырмасы. Берілген сандарға сөйлем құрап жазыңыз. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.